Сәлеметсіздер ме оқушылар? Математика 2-ші сынып 75-ші сабақ қатамыры баспасы. Бүгінгі сабақтың тақырыбы көбейту амалының компоненттері арасындағы өзара байланыс деп аталады. Олай болса, каналға тіркеліп ал, сабағымызды бастаймыз. Бірінші тапсырма. Сурет бойынша көбейтіндінің құр және оның мәнін тап. Осы теңдіктегі сандар нені білдіреді дейді. Яғни бізге үш бұрыштар берілген, мына жақта бесеу, мына жақта бесеу. Яғни бізде бұны 5-ті 2 рет көбейту деп аламыз. Яғни 5 көбейткен 2 тең 10. Бұл бізде теңдік. Немесе 2 көбейту 5 тең 10 деп те алсақ болады. Яғни 2 тұрған бағанды 5-5-тен көбейтеміз дегенді білдіріп тұр. Енді осы көбейтуге кері амал бөлумен оны тексереміз. 10-ды 2-ке бөлеміз 5, немесе 10-ды 5-ке бөлеміз тең 2. Әсі көбейтуді қосумен алмастыр, өрнектердің мәнін тап дейді. Үлгіге қарап отырсақ, 20-ны 4-ке көбейтеді де, оны қосумен алмастырады. Яғни 20-ны 4-ке көбейт деген сөз, 20-ны 4 рет қос тең 80 дегенді білдіріп тұр. Дәл осы үлгіге сәйкес әрі қарай біз жалғастырамыз. 3 көбейту 6 деп отырғанымыз, 3-ті 6 рет қос дегенді білдіреді. Жауабы 18. 4 көбейту 5 деп отырғанымыз, 4-ті 5 рет қос дегенді білдіреді. Жауабы 20. 3 көбейту 8 деп отырғанымыз, 3-ті 8 рет қос дегенді білдіреді. Жауабы 24. 10 көбейту 3 дегеніміз, 10-ды 3 рет қос, жауабы 30-ды білдіреді. 40 көбейту 2 деп отырғанымыз, 40-ты 2 рет қос дегенді білдіріп, жауабы 80-ді құрайды. Екінші тапсырма, әр бағандағы бірінші теңдіктің мәнін қолдана отырып, екінші теңдіктің мәнін тап дейді. 8 көбейту 2 тең 16 дейді, ал 8 көбейту 3 болса, ол 24-ке теңді білдіреді. Яғни біз 16-ға тағы да 8-ді қосып жібереміз. 3 көбейту 6 18 болса, 3 көбейту 7 неше дейді. Яғни 18-ге тағы да 3-ді қосып жібереміз, 21-ді білдіреді. 6 көбейту 5 30 дейді, ал 6 көбейту 6 30-ға 6-ны қосып жібереміз, 30 6-ға тең болады деп жазасың. Үшінші тапсырма оқы. 4 көбейту 2 тең 8 көбейту амалының компоненттерін ата. Көбейтіндінің мәні 8-ді бірінші көбейткіш 4-ке бөл, нәтижесін 8 санынан 4-тен азайта отырып тап дейді. Яғни біз 4 көбейту 2 тең 8-ді жазып аламыз, оны орындарын ауыстырамыз, 2 көбейту 4 тең 8 деп. Осыны көбейтуді бөлумен алмастырамыз, яғни тексереміз, 8 бөлу 2 тең 4, немесе 8 бөлу 4 тең 2. Егер көбейтінің мәнін көбейткіштерін біріне бөлсе, онда екінші көбейткіш шығады. Яғни біз мына жерде 8-ді 2-ке бөлсек 4 шығады, немесе 8-ді 4-ке бөлсек мына көбейткіш шығады. Яғни мына 3 көбейтудің де бөлудің де компоненттері өзгеріссіз қалады. Орындарын ауыстырғанмен не мынау шығатынын ұмытпа дейді. Төртінші тапсырма, жазбаны пайдаланып есеп құрастыр. Шешуі 4 көбейту 5 тең 20, жауабы 20 килограмм дейді. Енді бір дорбада біз 4 килограмм деп жазып аламыз, шартын құру керек. Бұл жерде балалар шешуі жазылып тұр. 5 дорбада қанша килограмм алма деп жазамыз. Шешуі сонда 4 көбейту 5 тең 20, жауабы 20 килограмм 5 дорбада болады деп жазамыз. Бесінші тапсырма, өрнектер құр және олардың мәнін тап дейді. Үлгі 6-ны 3-ке көбейткен, оны қосумен алмастырған тең 18 деген, және оны бөлумен алмастырған 18 бөлу 3 тең 6, 18 бөлу 6 тең 3 деген. Енді біз дәл осы үлгіге сәйкес 5 көбейту 3-ті шығарамыз. 5 көбейту 3-те отырғанымыз, енді әрі қарай мына жерде бізде 5 көбейту 3 берілген, ол 5-ті 5 рет қос тең 15 дегенді білдіреді. Енді сен солай 15-ті 3-ке бөлесің, тең 5 дейсің, 15-ті 5-ке бөлесің, тең 3 дейсің. 4 көбейту 3 дегеніміз, ол 4-ті 3 рет қос тең 12-ні білдіреді. 6-шы тапсырма, есептемей ақ салыстыр. 3 көбейту 7, 7 көбейту 3, олар өзара тең. 6 көбейту 3 немесе 6 көбейту 5, әрине 6 көбейту 5 артық. 8 көбейту 3 немесе 8 көбейту 2, 8 көбейту 3 артық. 8 көбейту 5 немесе 3 көбейту 5 немесе 3 көбейту 4, 3 көбейту 5 артық деп жазамыз. 7-ші тапсырма, амалдарды орында. 5 метр, 6 дециметр қосылған 8 метр, 9 дециметр. Яғни біз бірінші дециметрге қосып аламыз, бізде 15 дециметрді береді. Яғни біз 15 дециметріміз 1 метр 5 дециметрді құрайды деген сөз. Әрі қарай метрге метрді қосамыз, яғни бізде 13 метр болады. 13 метр деп отырғанымыз, 13 метрге біз 1 метр 5 дециметрді қосам, сонда 14 метр 5 дециметр шығады. Жауабы 14 метр 5 дециметр біріншінде. Енді 56 дециметрге 89 дециметрді қосуымыз керек, ол бізде 145 дециметрді құрайды. Ол дегеніміз 14 метр 5 дециметрді құрайды деген сөз. Келесі
7 тәулік 9 сағат азайтылған 5 тәулік 22 сағат дейді. Яғни біз бұл жерде азайтқан кезде бірінші сағаттан сағатты азайтып аламыз, тәулікті азайтып аламыз, сөйтіп бұлар жерде шығарамыз. Яғни бізде жауабы мына жерде, яғни мына жердегі тәулігіне 9 сағатты қосып аламыз деген сөз. Бір тәулікте 24 сағат барын ұмытпа. Сонда 24 сағатқа 9 сағатты қоссақ, бізде 33 сағат болады. Енді 33 сағаттан 22 сағатты азайтамыз. Сонда 11 сағатты береді. Сонда жауабы барлығы бір тәулік 11 сағатты құрайды. Немесе мына нұсқада тағы да бір рет қарайық. Бұл жерде біз бір тәулікті 24 сағат деп аламыз. Бізге 7 тәулік берілген. 7 тәулікті 24-ке көбейтсек, балалар 168 сағат береді. Яғни тәулікті біз сағатқа айналдырып алдық. Енді 168 сағатқа мына жерде тұрған 9 сағатты қосамыз. Сол кезде бізде 177 сағат болады. Енді 177 сағаттан біз мына жерді азайтуымыз керек. Ол жерде де 5 тәулік деп тұр. Яғни бір тәулік 24 сағат деп аламыз. Енді 5 тәулікке 24-ті қосамыз. Сонда бізде 120 сағат болады. Енді 120-ға 22 сағатты қосамыз, 142 болады. Соңында біз мына 177-ден 142-ні азайтамыз, жауабы 35 сағат болады. 35 сағаттан біз 24 сағатты азайтамыз, 11 сағатты құрайды. Яғни бізде мына жерде жауабы 35 сағат деп отырғанымыз, бір тәулік 11 сағатты құрайды. Балалар, екі нұсқасының біреуін алсаң болады. 8-ші тапсырма, шаршының орнына тиісті санды қой дейді. 7 көбейтілген 3 тең болады, 7-ні 3 рет қос тең 21-ге. 21 бөлу 3 тең 7 деп жазасың. Келесі 21 бөлу 7 тең 3 деп жазуға болады. Немесе әсі 9 көбейтілген 2 деп отырғанымыз, 9-ды 2 рет қос тең 18 дегенді білдіреді. 18 бөлу 2 тең 9, немесе 18 бөлу 9 тең 2 деп жазсаң болады. 9-шы тапсырма, ойланып тап. Сандар арқылы жасырынған мақалды оқы. Ол үшін сары түсті жолақшалардағы сандарды көбейтіндің мәні деп санап, кестеден оларға сәйкес әріпті тап дейді. Мысалы 6 саны мен 2 мен 3-дің көбейтіндісінен кестеден осы көбейтіндің мәніне, яғни 6-ға сәйкес әріпті табамыз. Ол е әріпі деп түсіндірме жазып қойыпты. Енді біз ең бірінші 2-ге 1-ді көбейтеміз. Мына жерде кесте бойынша 2 болады. Одан кейін 2-ге 2-ні қосып көбейтеміз, 4 болады. Одан 2-ге 3-ті көбейтеміз, 6 болады. Одан 2-ге 4-ті көбейтеміз, 8 болады. Одан 2-ге 5-ті көбейтеміз, 10 болады. Енді осы жауаптарға сәйкес әріптерді таңдаймыз. 6 деп отырғанымыз бізде, 6 деп отырған бізде қандай әріпті береді? Енді мына жерге әріптерін жазып алайық, сандарын жазып қойық, содан осы бойынша әріптерді табамыз. Яғни 6 бізде е деген әріпті береді екен, мына жерге ені қоямыз. Одан кейін 2 ың, одан кейін б, одан кейін е, одан кейін 8 к. Бірінші сөз еңбек. Еңбек бәрін 10 деген жауабы ж, одан кейін е, одан кейін ың, одан кейін б, одан кейін е, одан кейін к. Яғни бізде еңбек бәрін жеңбек деген мақал шықты. Осымен математика сабағы аяқталды. Келесі кездескенше сау бол.